Бүгін Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияға джаз музыкасын жанына серік еткен өнерпаздар жиналды. Мұнда жыл сайынғы үрдіс бойынша Ақтөбе джаз 2015 фестиваль өтті. Балалар арасындағы музыкалық сайысқа өңіріміздің бірнеше аудандары мен қала мектептерінен 50-ден астам өнерпаз қатысып бақтарын сынады. Мамандардың айтуынша, балалар арасында джаз музыкасына деген қызығушылық жыл санап артып келеді. Жылда бізде дәстүр бойынша жылда осындай күзгі уақытта джаз фестивалі өткізіліп тұрады. 2010 жылы бізде халықаралық джаз фестивалі болған. Содан бері мінекей қазіргі таңда облыс деңгейде өтіп жатыр. Балалардың қызығушылығы өте мол. Джаз музыкасы әрине ол әрбір қарапайым көрерменнің өзі болсын, өзінің ерекшелігімен, өзінің ырғағымен қызықтырады. Джаз ішкі еркіндік дейді мамандар. Өнердің осы бір түріне қызығушылық танытып түсініп кету қиын. Музыканың бұл саласы Қазақстан бойынша тек біздің өңірде ғана жақсы дамыған, тіпті шетел асып тереңдетіп оқуды мақсат еткендер де бар. Джаз музыкасымен 5 жыл айналысып жүрмін. Маған осы джаз негізінен ұнайды қатты. Фестивальға қатысушылардан осы тәжірибе аламын. Олардың білмеген жерімді олардан үйренемін. Осы музыка өнерін таңдаймын болашақта. Музыкамен музыкант болғым келеді. Бұрын тек үрмелі аспаптарда ғана ойналатын джазға балалар саз, зырнай, сыбызғы секілді фольклорлық аспаптарды да қосқан. Алда дәл осындай деңгейде жұмыс жалғасатын болса, Ақтөбе джаз астанасына айналуы мүмкін. Жеңімпаздар түрлі сыйлықтармен марапатталып, фестиваль соңында өткен гала-концертте өнер көрсетті. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.